Естімеген елде көп. Енді қазақстандықтар алақан арқылы есеп айырысуы бек мүмкін. Жаңа жобаны отандық жас ғалымдар ойлап тауыпты. Сканер түріндегі мұндай әдістің көмегімен әзірге тек есіктен кіріп шығуға ғана болады. Мамандар алдағы уақытта банктермен байланыс орнатып, алақанмен төлем жүргізу жүйесін қолданысқа енгізуді жоспарлап отыр. Толығырақ тілшіміз айтып берсін. Кешіріңіз, су бере саласыз ба? 180 теңге. 180 теңге, иә. Қазіргі таңда біз қолма-қол есеп айырыспаймыз. Көбіміз сәйкесінше телефон құрылғысы арқылы есеп айырысып жүрміз. Егер де ақшаңызды жоғалтып алып, әлде телефонды ұмытып кетіп жатсаңыз, алақаныңыз әрдайым өзіңізбен бірге. Сәйкесінше осы алақан арқылы есеп айырысуға болады. Қате түсінбедіңіз, өзіңіз көріңіз. Міне. Арнайы чегін берді, суды алдық. Бұны қалай дейсіз ғой, қазіргі таңда қазақ жастары осындай жүйені ойлап тапты. Ол да дұрыс шығар, бәлкім заман ағымы ма, әлде адамның жүйріктігі ма, оны уақыт таразылай жатар. Ақшаны жоғалтып алдыңыз, телефонды түсіріп алдыңыз. Алақан әрдайым өзіңізбен бірге? Сіз MasterCard пен Visa картасын осы алақанға байланыстырса болады. Оны регистрация жасап, соның ішінен бірет регистрация өтесіз, одан кейін өзі любой жерде магазин болсын, үлкен басқа ойын сауық жерлер болатын болсаңыз, әр жерімде төлемді алақан арқылы төлеп кете бересіздер. Алақан қышса ақшаға жоритын халықпыз. Сәйкестік емес шығар, десе де енді алақанды қасымай-ақ ақша шақыруға болады. Осылайша ақша ашсақ алақанымызда, жұмсақ жұдырығымызда. Ыңғайлы, тиімді, ең бастысы қауіпсіз. Бұны ғылым дәлелдеді. Адамның алақандар бір-біріне ұқсамайды, даже бір адамның екі алақаны екі түрлі болады. Европада көп адамдар чипті тамырын астына, терін астына салып жатады. Салудың ешқандай қажеті жоқ, уже Алла Тағала біздің алақанымыздың ішіне уже салып қойған. Ешқандай карточка керек емес, келесіз алақаныңызды сканерлеп кетесіз, ақшаңызды алып кете бересіз. Осындай автоматтандырылған жүйелерге қарап, адам өз болашағы үшін алаңдай бастайды. Бүйте берсе адамның жұмысын робот алмастырмасына кім кепіл? Бүгін Астанада адамды робот алмастырмай тақырыбында шара өтті. Жиналғандар тоқ етер тоқтам жасамады. Көбінің ойы цифрлы құрылғылар өмірімізді жеңілдетеді, бірақ түбегейлі роботтанып кетуден аулақпыз дегенге саяды. Сіз қалай ойлайсыз? Келешекте адамды құлтемір басқара ма, әлде құлтемірді адам басқара ма? Соңғы сөз көрерменнен. Бірлік Берікұлы, қорытынды жаңалықтар.